ақшам жоғалып кетті таңертеңнен бері редакциямызға қоңырау шалып жатқан жұрт осылай деп дабыл қақты Қар мақтағанда аяғын жерге тегізбеген каспи банктың каспи голд қосымшасынан шу шығып біраз жұртты бүгерге салып қойды хакерлер каспи банкінен 79 миллион теңге ақша жымқырды деген хабарлама тұтынушылардың ұялы телефонына лезде тара бүлгерді. Табанасты картадағы бар ақшасынан айрылып қалған жұрт жақын маңдағы банк бөлімшелеріне ағыла бастады кейін анық болғандай каспи нүкте кзе қосымшасында техникалық ақаулар орын алған көрінеді қолданушылардың бірі қаражатымыз жоғалып кетті деп шошып жатса енді бірі байлыққа кенелген банктің ресми өкілі ербол азамбек әлеуметтік желілерде ақшалар орнында екенін айтып қатты уайымға салынбауға шақырды банк проблемаларды шешуге уәде берді өкінішке орай каспи сайтында техникалық ақаулар бар карта арқылы төлеу төлемдер мен аударымдар жасау уақытша қол жетімсіз. біз бәрін түзету үшін жұмыс істеп жатырмыз деп хабарлайды банк ал хакерлардың қырғуар қаржы жымқырғаны туралы ақпарат шындыққа жанаспайды банк клиенттерін жан жақтан келіп жатқан жалған ақпаратқа сенбеуге шақырады